Барлықтарыңызға сәлем. Бүгінгі талқылайтын тақырып диуретиктер. Диуретиктер бүйректерде зәрдің түзілуін арттыратын препараттар. Бұл препараттар нефрондарға әсер етіп, натрийдің сыртқа шығарылуын арттырады. Натрий көптеп сыртқа шығарылатын болса, өзімен бірге суды тартады, және су да сыртқа көп шығарылады. Осы механизм арқылы диуретиктер организмде судың мөлшерін азайтады, гиповолемия шақырады. Сондықтан диуретиктер гипертензия, жүрек жетіспеушілігі, ісіну, жүйелік ісіну, өкпе ісінуі, мидың ісінуі, электролитті дисбаланс, мысалы гипокалемия немесе гиперкалемия және глаукома сияқты патологияларды емдеу үшін қолданылады. Диуретиктердің бірнеше тобы бар, және бірінші топ карбонгидраза ингибиторлары. Карбонгидраза ингибиторларына цитозаламид, тарзаламид және метазаламид жатады, және бұл препараттар нефронның проксимальды түтікшесінде натрийдің кері сіңірілуін келесі механизмдер арқылы тежейді. Проксимальды түтікшеде натрий мен протонның алмастырғышы болады. Бір натрийді кері сіңіріп, орнына протонды сыртқа шығарады. Протон бикарбонатпен бірге қосылып, нәтижесінде су және көмірқышқыл газы түзіледі. Және бұл процесс карбонгидраза ферментінің көмегімен жүреді. Түзілген су және көмірқышқыл газы проксимальды түтікше жасушасына реабсорбцияланады, және жасушаның ішінде процесс кері жүреді, және нәтижесінде протон және бикарбонат түзіледі. Бұл процесске де қатысатын карбонгидраза ферменті. Түзілген бикарбонат және кері сіңірілген натрий қанға реабсорбцияланады, ал протон болатын болса кері шығады. Осы цикл айналған сайын, қайталанған сайын натрий кері сіңіріліп отырады, және проксимальды түтікшеде натрийдің 60-70% кері сіңіріледі. Карбонгидраза ингибиторлары осы карбонгидраза ферментін тежеу арқылы осы процесті тежейді. Егер бұл процесс тежелетін болса, натрийдің кері сіңірілуі тежеледі. Және натриймен бірге бикарбонат ары қарай нефронмен жылжиды. Нефронның проксимальды бөлігінде кері сіңірілмеген натрий нефронмен ары қарай жылжып, жинақтаушы түтікшеге жеткізіледі, және жинақтаушы түтікшеде натрий көбірек жиналады. Жиналған натрий арнайы натрий канал арқылы жасушаға кері сіңіріледі, және жасушада натрий калий атефаз арқылы калиймен алмасады. Натрий қанға сіңіріледі, оның орнына калий жасушаға тасымалданады. Және жасушаға тасымалданған калий арнайы калий канал арқылы сыртқа шығарылады, және осы механизм арқылы карбон ангидраза калийдің сыртқа шығарылуын жоғарлатады. Карбон ангидраза ингибиторлары калийдің сыртқа шығарылуын жоғарлатады. Сондықтан бұл препараттардың негізгі жанама әсері ол гипокалемия, одан бөлек метаболикалық ацидоз шақырады, және қолдану көрсеткіштері бұл глаукома және метаболикалық алкалоз. Осмостық диуретиктер, манит, мочевина, бұл препараттар осмостық қысымды арттыру арқылы суды тартып, судың жоғалуына әкеледі. Манитолды қабылдағаннан кейін манитол фильтрациядан өтіп, бүйрек түтікшелеріне келеді, және бүйрек түтікшелерінде осмостық қысымды арттырады. Осмостық қысым артқаннан кейін суды өзіне қарай тартады. Және бұл препараттар натрий калийге қарағанда, иондарға қарағанда судың көбірек жоғалуына келеді. Осмостық диуретиктер ісінуді емдеу үшін негізінен қолданылмайды, себебі бұлар қан ағымында сұйықтықтың көлемін қауіпті деңгейге арттырады, сондықтан ол гиперволемияны одан сайын күшейтуі мүмкін. Алайда бас жарақаты бар науқастарда бас сүйекшілік қысымды төмендету үшін, мидың ісінің алдын алу үшін, және глаукомасы бар пациенттерде көзішілік қысымды төмендету үшін өте тиімді. Осмостық диуретиктер бүйрек түтікшесінің барлық бөлігіне әсер етеді, әсіресе проксимальды түтікше және генле ілмегінің төмендейтін бөлігіне әсері басым. Ілмектік диуретиктер: фуросемид, торосемид, буметанид, этакрин қышқылы. Бұл препараттар генле ілмегінің
қалың көтерілетін бөлігінде натрий және калий хлорид котранспортерін тежейді. Бұл өте күшті диуретиктер, өйткені бұл тасымалдаушы натрийдің көп бөлігін қайта сіңіріп қана қоймай, сонымен қатар медуладағы осмолярлық градиентке жауап береді. Натрий калий хлорид котранспортері негізінен калийді кері сіңіреді, және калий қайтадан дене ілмегінің жасушасынан сыртқа шығып, люменде оң потенциалды жасайды. Және бұл потенциал калий, магний сияқты оң иондардың сіңірілуін ынталандырады. Сондықтан ілмекті диуретиктер бұл тасымалдаушыны тежеген кезде осы иондардың көбірек жоғалуына әкеледі. Калий, магний кері сіңірілмейді және олар көптеп сыртқа шығарылады. Сондықтан гипокальцемия және гипомагнемия шақырады. Негізгі жанама әсерлері бұл электролиттер балансының бұзылуы, барлық иондар азаюына алып келеді. Гипокалемия, гипокальцемия, гипомагнемия, гипохлоремия, гипонатремия және метаболикалық алкалоз, шамадан тыс судың жоғалуынан болатын гиповолемия, ішкі құлақтағы ұқсас тасымалдаушының тежелуінен есту қабілетінің жоғалуы немесе төмендеуі және подагра жатады жанама әсерлеріне. Подагра несеп қышқылының секрециясын азайып, организмде несеп қышқылының жиналуына байланысты гиперурикемия және несеп қышқылы кейін буындарда жиналады, пациентте сосын подагра шақырады. Тиазидті диуретиктер: гидрохлортиазид, хлорталидон, металазон, индапамид. Бұл препараттар нефронның дистальды бөлігіне әсер етеді және дистальды бөліктегі натрий хлорид котранспортерін тежейді. Ол натрий жүктемесінің шамамен 5%-ын қайта сіңіреді және тиімділігі ілмектік диуретиктерге қарағанда төмен. Дегенмен, тиазидтер сонымен қатар белгісіз механизммен тамырларды кеңейтетін әсерге ие. Осы қасиетіне байланысты тиазидтер гипертензияны емдеуде бірінші кезектегі дәрі болып табылады және жүрек жеткіліксіздігін болдырмауда ең тиімді. Тиазидтер натрийдің кері сіңірілуін тежеу арқылы жасуша ішілік натрий деңгейін төмендетеді. Бұл өз кезегінде базолатеральды мембранада орналасқан натрий кальций айырбастаушысы арқылы кальцийдің көбірек кері қанға сіңірілуіне әкеледі. Осы механизм арқылы тиазидтер кальцийдің зәрмен сыртқа шығарылуын азайтады және бүйректе жаңа кальций тастарының түзілуін болдырмау үшін қолданылады. Негізгі жанама әсерлері бұл препараттар гиперкальцемия шақырады, гипергликемия, гиперлипидемия, гиперурикемия, гипокалемия және метаболикалық алкалоз шақырады. Калий сақтаушы диуретиктер негізінен жинақтаушы түтікшеге әсер етеді. Мұнда натрий арнайы эпителийлік натрий арналар арқылы қайта сіңіріледі, содан кейін натрий калий насосы арқылы алмастырылады. Натрийдің жасушаларға енуі түтікшеде теріс потенциалды тудырып, хлоридтердің қайта сіңірілуін және калий мен сутектің шығарылуын ынталандырады. Натрий калий насосы да, эпителийлік натрий арналары да альдостерон арқылы белсенеді. Калий сақтайтын диуретиктерге альдостерон рецепторларының антагонистері спиронолактон, эплеренон жатады және энактың тікелей тежегіштері амиларид және триамтерен жатады. Оларды калий сақтайтын деп атайды, себебі олар жоғарыдағы басқа диуретиктердің айырмашылығы калийдің жоғалуын болдырмайды, гипокалемия шақырмайды. Оның орнына олар натрийдің қайта сіңірілуін азайтып, калийдің сыртқа шығарылуын төмендетеді. Сонымен қатар натрий калий насосын да тікелей тежейді. Бұлардың барлығы калийдің жоғалуын азайтады. Жинақтаушы түтікше аз мөлшерде натрийді қайта сіңіретін болғандықтан, бұл топтың препараттары тек орташа диуретикалық әсерге ие. Оларды әдетте гипокалемияның алдын алу үшін тиазидті немесе ілмектік диуретиктермен бірге қолданады. Жанама әсерлері
гипокалемия, метаболикалық ацидоз және гинекомастия жатады. Гинекомастияны негізінен шақыратын препарат бұл спиронолактон, себебі бұл препарат антиандрогендік әсерге ие. Осымен лекция аяқталды. Назарларыңызға рахмет.